Selam istedim vallar. Bugün cenaha fizikadan nuska taldaudu arkadaşlar gösterecek. Bugün 300. nuskanın ikinci bölümü. Bu 14. septim bastılat ne? 14. septim bastılat. Вот 14-ci септе былай дейді балдар, е? Дене бастапқы 0 жылдамдықпен вертикал жоғарылақтырылды. Дененің жылдамдығы 3 есе кемитін биіктік деген. Осындай есеп, е? 3 есе кемитін биіктік деген. Так, сондықтан оны қалай шығарамыз? Былай істейміз бе? Суретіңіз былай қиялмен түсінікті болу үшін, е? Алғашқы жылдамдығы V0 деген жылдамдықпен лақтырамыз. Былай қарай V0 деген. Так. Бұл сонда жоғары көтерілген сайын оның жылдамдығы азая береді, е? Азая береді. Бұл бір қалыпты кеммел қозғалыс болады. Бір жерге келгенде ол жаңағы оның жылдамдығы какой-то V1 деген жылдамдық болады, е? V1 деген жылдамдық болады, бірақ ол біздің есептің берілу шартында бітеді. Дененің жылдамдығы 3 есе кемитін биіктік дейді. 3 есе кеміт десе, бұрынғы жылдамдығын 3-ке бөлгенге тең болады, е? Бұрынғы жылдамдығы V0 осыны 3-ке бөлгенде. Вот осындай болатын жердегі оның қанша биіктік болады, соны табу керек. То есть H H1 деген биіктік табайық, е? H1 деген биіктік табайық. Так. Бұл жаңағы мынандай формула бар болады. Не? H-тың немесе S-тың егер та белгісіз болған жағдайдағы оның жаңағы жүрген жолы немереге тең болады деген. H1 дегеніміз ол екі жердегі жылдамдықтың квадраттарының айырмасын. Бұл жерде қайсысы көп? V0 көп қой. Сондықтан V0-дың квадратынан азайтасың, B1-дің квадратын азайтасың, B1-дің квадратын азайтасың, оны бөлесің 2 жиға. Вот осындай формула бар, е? Бұл жаңа бір қалыпты кеммелі, леудемел қозғалыс кезіндегі жаңаға жылдамдықтың вот былай қарай берілетін ол, е? Вот жалпылама түрінде. Ал бізде бұлау жаңағы еркін түсуге байланысты болғандықтан А-ның орнына G келетті, S-тің орнына H келетті. Е, осында. Вот осында. Мынау когда Т белгісіз болған кезде осындай формула бар. Т белгісіз болғанда. Т белгісіз болғанда. Бұның бәрі қайдан шықты дегенде мынадан шыққан ғой балалар. Вот мысалы жылдамдық дегеніміз ол алғашқы жылдамдыққа егер үдемелі болса плюс, кеммелі болса минус, а, т. Екіншісі жүрген жолы S дегеніміз ол V0, т. Плюс, минус, тағы да үдемелі, кеммелі болса а, т квадрат бөлінген 2 деген осындай негізі 2 формула бар қой осында міне. Жаңағы үдемелі немесе кеммелі қозғалыс кезінде. Осыдан егер т белгісі болатын болса бірінші теңдеуден тыны тауып алып екінші теңдеуді тыны орнына қойып сосын оны түрлендірген кезде жаңағы мына формулалар шығады. Мына формулалар. Бұл мен каждый раз бұны түрлендірмей ақ балалар, иә? Тура еске сақтап алу керек бұл. Бұл қолайлы формула да. Енді осы бойынша шығарамыз біз де. H1 табу керек қой бізде. H1 тең B0-дың квадраты B1 деген орнына жаңа біз қоямыз мына жерде міне. B1-дің орнына B0 бөлінген 3-ті қоямыз, иә. B0 бөлінген 3-ті қоятын болсақ, ол B0-дың квадраты
bölüyorsun neşeye 9 kadar. Aslında bölümümüz 2. 2 jiga bölümümüz. Ortak bölümü tapsak mı? 9 v 0 kvadrat. Bir oyunu azaytamız sonunda 8 v 0 kvadrat. Aslında 9. İşe onu 2 jiga bölümümüz de. Sonunda mı neşe oladı? 4. 2 asqarsak 4 v 0 kvadrat. Bölümümüz neşe? 9 jiga da. 9 jiga. 4 bu 0 kvadrat bölüyorsun 9 cihaz. Значит, bu bu oladı ya. Вот осындай болады дегенсіз, ya. Так, келесі есебімізде де. Ол бізде 15-ші есеп, ya. Так, питек индуктивдигин 0.7 генери ток бар катушкадагы магнит өрүсүнүн энергиясы 8.4 миллижоул болсо, катушкадагы ток күчүн таптык. Ну, энди катушкадагы ток күчүнүн чамасын немесе магнит өрүсүнүн катушкадагы немесе магнит өрүсү. Вот мындай электромагниттик тербез контур деген бар ya балдар, мындай карай. Бир жагында катушка, бир жагында конденсатор болот, ya бит. Бутлай карай. Электромагниттик тербез контур деп атайт буну. Так, электромагниттик тербез контур деген сөз бирөөндө электр өрүсү пайда болуп, бирөөндө магнит өрүсү пайда болуп, экөө алмаса берет деген сөз тербез кезинде. Катушкада магнит өрүсү пайда болот, магнит өрүсү. Ал конденсаторда электр өрүсү пайда болот. Олардын эл энергиясын калай аныктайт дегенде катушканы индуктивдилик аркылы сипаттайт да, конденсаторду сыйымдылык аркылы сипаттайт го. Сонда магнит өрүсүнүн энергиясы ол L I квадрат бөлүнгөн 2 болот, ya. Ал энди конденсатордун немесе электр өрүсүнүн энергиясы ол жаңагы S U квадрат бөлүнгөн 2 болот. Осы энергия алмасып отурат. Бул жаңагы механикадагы жаңагы потенциалдык энергия мен кинетикалык энергияга өтө окусас да. Вот ошо экөө битип алмасып отурат го. Мына экөө битип алмасып отурат жаңагы неде? Механикалык тербезде, ал электромагнит тербезде мына экөө битип алмасып отурат. Вот ошондой бизде мына дегенде то есть магнит өрүсүнүн энергиясын тап деп турган. Магнит өрүсүнүн энергиясы белгили индуктивдилик белгили ток күчүн табуу керек, ya. Мындан ток күчүн сонда немене болду? Магнит өрүсүнүн энергиясы индуктивдилик көбөйтүлгөн I квадрат бөлүнгөн 2 болот да. Энди ошондон I'ди табабыз десек, I тең болот немеге тең болот? 2 E бөлүнгөн L болот го. 2 E бөлүнгөн L сусун түбүр астында болду. Бут катушкада ток күчүн. Бут кээ бирөөдөрүн ойлоп отуруударың болма. Биресе сиз I деп жазасыз, ток күчүн биресе I деп жазасыз булай карайт. Бул экөө бирдей нерсе, бир үлкөн әріп, бир кичкене әріп го. Вот мына үлкен әріппен тұрады, егер мысалы ток күші тұрақты болса, ya. Немесе бұны әсерлік мән деп айтады. Ал мына кішкентай емен тұрады, егер жаңаға ток күші өзгеріп отыратын болса. Обычно ол айнымал ток кезінде, немесе электромагниттік тербез кезінде, бұл синус немесе косинус санымен өзгереді, ya.
Bunu sonunda lezlik mendi vaydı diye. Bunu vesirlik mendi. Bunu lezlik mendi. Daha yendi kaytemiz oranına koyamız da. Yekı. Y degenimiz 8 bütün 10'dan 4, 10'un minus 3 derecesi. Bölümümüz elge. El. Bizde 0 bütün 10'dan 7 getirdi. Neşe çıkart? Bu cerde bizde çıkart eken balılar ya. Tak. 0, 155 amper. 0, 155 amper. Немесе бұл болады 155 миллиампер болады. Миллиампер. Жауабы да болады, е? Мен бұрын просто мынадай формуламен шығарат, бүйтіп орнына қоя саламыз, бітеміз деп тез-тез асығудың қажеті жоқ, балалар, е? Осы есепті көрсеткен кезде біраз нәрселерді қайталап айтып отырам, естеріңе түсіріп, естеріңе сақталу үшін. Кете жаңағы көбірек уақыт алады, но ничего страшного, да? Сендер өздерің естеріңе сақтап алғанға жақсы болады бұл. Да, келесі бізде 16-шы есеп, да? 16. O тербелмелі контурдағы тесіп өтетін магнит ағысының өзгеріс жылдамдығы 4 есе кемісе индукцияның электр қозғаушы күші қайтеді деген осындай немене бар, иә? Дәл осындай сұрақ бар дейсіз, иә? Сондықтан мына жерде вот немене айтамыз, электромагниттік тербеліс, магнит ағыны, индукция деген ұғымдар тұр, иә? Sonda mınanday cevapsız balılar ya. Eğer mınanday bir kontur verilse bitki. Что значит контур? Это тұйықсым деген сөз ya. Al mınan cay vaqtta mınanın boyumen tok jürmeydi ya balılar. Tok jürmeydi. Üstken tok közü jok koy mına jerde. Al osman boyumen tok jürgüzüge boladı. Eğer osman içinde jaŋağa magnittin küçüzüktar tesip ötetin bolsa немесе магнитті мынаның ішімен, мынаның ішіне бір магнитті бүйтіп ары бері бүйтіп қозғап кіргізіп шығарсам бүйтіп, онда мынаның бойымен тоқ жүреді, кәдімгі тоқ, айнымалы тоқ, біресе оңға, біресе солға, бірақ ол бағыты жағынан өзгереді және модуль жағынан өзгереді. То есть ол синус немесе косинус заңымен өзгеретін айнымалы тоқ болады деген сөз, иә? Осында биткен міне немене бар бүйте, тербелмелі контурды тесіп өтетін дейді міне. Контурды тесіп өтетін магнит ағынының өзгеріс жылдамдығы дейді. Магнит ағынының өзгеріс жылдамдығы деген. Что значит магнит ағыны деген? Біраз нәрселерді неметіп алайық. Вот мына нәрсені біз түсіндік, иә? Мына катушканың индуктивтілігі болды, иә? Индуктивтілігі. Индукция вектор магнит индукциясы деп атайды. Магнит индукциясы, оны білесіңдер. Мынаны магнит ағыны деп атайды. Магнит ағыны. Индукцияның өлшем бірлігі генри, да? Магнит индукциясының өлшем бірлігі тесла. Магнит ағының өлшем бірлігі вебер деген. Ол осындай формула бар, иә? То есть обозначение бар. То есть осылай белгіленеді, иә? Енді мынаны жаңаға
kontrdün işin magnet induksiya bekleri bitip tesip ötü gerek boldu koy ya balalar bitip. O da induksiya bekleri tesip ötü öt bitip mene. No induksiya bekleri tesip ötü. Bu bektirlik şamada. Mınav cana kontr. Osu kontrdün mınav audanı. Kontrdün audanı S deyin. Sosun geyin bana tesip ötken nüktesine bulay nemine tırgızadı bitkin. Normal deyip ayted. Nüktege tırgızılgan jazıktıkka normal vektör deyiniz. Mısın normal men induksiya vektör eke onun arasında buruştu alfa deyip ayted. Sonda magnet ağını degenimiz ol nemine ten bulat degende magnet induksiyasın osu kontrdun audanına sosun geyin kosinus alfa'a kubitken giden bu. Kosinus alfa. Alfa degenimiz mana nemine men, normal men induksiya vektörünün arasında ne dediniz? Ya? O da osulay gara bir formula var. Magnet ağın degen. Yendi bitip aytat. Osu magnet ağını bitip mananın içinde özgürötün bolsa, tost, özgür oturatın bolsa, tıraklı magnet ağın de oturatın bolsa, tok payda bulmaydı. Özgür ötün bolsa tok jürüt nemese elektr kozgaucu küş payda bolat. Osu elektr kozgaucu küşü ol magnet ağınının tuğundusuna nemese özgörü jıldamdığına teng bolat. Onu bulayda jazığa bolat. Bitip delta fi magnet ağını bölösün jañağa delta tığa dep bitip jazığa bolat. Gördün be? Nemese mınan ar karay bitip jazığa bolat. Mağmuran içinde endi mina bir öttün içinde özgürötün çama tek qana induksiya vektör qoy audan özgürmeyt kosinus alfa özgürmeyt sonda bunu bitpe yazıp qala delta v köbeytilgen s köbeytilgen kosinus alfa bölüngen delta t dep mine ostan qarap bizde jaŋ mina de söz bar bolatın terbelmeli kontrdi tesip ötötün magnit ağınının özgürüş jıldamdığı dey. Magnet ağınının özgürüş jıldamdığı degen mınau mine. Mınau magnet ağını de tığa bölsen ol jıldamdık bolat qoy özgürüş jıldamdığı. 4 esе kemse induksiyanın elektr kozgaucu küşü degenimiz ol mınau mine. Mınau 4 esе kemse значит ol eke bir-birine tura proporsional bolup tur qoy mine bir sözmen aytqanda bulay jazığa bolat ya elektr kozgaucu küşü tura proporsional жаңағы магнит ағынының өзгеру жылдамдығына. Что значит тура пропорционал? Мынау өссе, мынау да өседі, мынау кемсе, мынау да кемейді дейміз. Еще мына жерде мына 4 есе кемсе дейді. Значит, 4 есе кемсе, тесіп өтетін 4 есе кемсе, электр қозғаушы күші де 4 есе кемейді. 16 сонда А болады, да? Ya men bitip ayta salma bolar etçin. Ya baldar. No 4 esе kemse 4 esе kemeydi. Ütken ol tura proporsional dep bitip ya. O prosto janağı для галочки болып кетеди ya. Biraz nerselerdi tüsünüwin kerek. Esin joq degende esine tüsöt bir dem ya. Tak, kelesi 17-nji esep. Так, 17-нче септе булай дейди я, балдар. Вот импульсы мынандай болот, тең болотын фотонның жиілігі чатты непонятно, бір деме я. Импульсы мынандай болотын фотонның жиілігі деп бітіп сұрайды. Егер іштен оқымаған бала болса, бұдан дым да түсінбейді, я. Но кейбір балалар писанын көбейтеді, көп-көп мұғалімдер солай түсіндіреді, я. Бұл жаңағы МС H-ні бірдеме-бірдемеге тең болады. Осыдан бүйтіп мынаны табамыз. Бүйтіп-бүйтіп как дрессированный аңға үйретіп жатқан құсап түсіндіреді. Олай түсінбеу керек, иә.
Но енді менің қызметім енді бірден айтқаннан кейін түсіндіріп айту керек мысалы. Я фотон деген нәрсе неме деген? Бұл жерде мысалы фотонның жиілігі деген түсініктіре. Фотон деген нәрсе болады. Фотон деген электромагниттік толқын, фотон деген элементтер бөлшектердің ағыны деп түсінеді. Фотон фотон я фотон. Фотон дегеніміз жеті элементтер бөлшек. Жаңағы ол не құсаған мысалы электрон, протон, нейтрондар құсаған. Бірақ ол странный нәрсе фотон. Бұл жаңағы оның тыныштық күнде оның массасы нөлге тең болады. Қозғалса массасы еленеді деген. Сондай странный жағдай бар бұл. Сонда бір фотонның энергиясы мынаған тең болады. Ол бір фотонның энергиясы ол жаңағы H ньюге тең болады. Но бір фотонның энергиясы, бір фотонның энергиясы. Бір фотонның энергиясы. Бұны еще Планк формуласы деп атайды. Планк формуласы деген осы. Планк формуласы. Бұл бір фотонның энергиясы. Екінші жағынан ол фотонның энергиясын анықтаған жаңағы Эйнштейннің фотонның энергиясы туралы формуласы бар. Ол mc квадрат деген. Көрдің бе? Бұл Эйнштейннің формуласы. Бұл екі формула, екі ұлы формула деп аталады. Өте қарапайым болғанымен бұның ар жағында үлкен мағынасы бар. Енді оны түсінбей ақ қойыңдар. Не? Мына мысалы жаңағы мына кімнің Эйнштейннің формуласы деген мынау Эйнштейннің зираттың сыртына осы формула жазылған. Оның үлкен сонда жаңағы ғылымда үлкен бетбұрыс жасаған осындай формула болып отыр ғой, соны көрдің бе? Осы екеуін теңестіреді жаңағы. Енді чисто механикалық жолмен еске сақтау үшін қайтеміз дегенде осы екеуі бір нәрсе деп өзің есептемесең де сосын кейін екі формуланы теңестіресің. H ню тең болады mc квадрат. Так. Бұнда h дегеніміз Планк тұрақтысы, ол белгіледі, иә. Ню жиілік, m дегеніміз масса, c дегеніміз жарық жылдамдығы. Енді мына жерде мынандай бір сөз тұр міне, импульс деген. Импульс деген сөзді біз механикада білеміз. Қозғалыстағы дененің бойында болатын импульс, дене импульсі деп аталады. Ол дененің массасын оның жылдамдығына көбейткенге тең болады деген. Вот импульс. Но импульстің формуласы. Механикада білеміз, иә, импульс. Енді мынау да жылдамдық қой. С да бұл жерде жылдамдық, бұл жерде В да екеуі де жылдамдық. Сондықтан мынадан импульс шығару үшін қайтеміз. Екі жағын бірдей, бірінші теңдеудің екі жағын бірдей С-ға бөлеміз. Сонда H ню бөлінген С, мына жағы сонда MC болады. Екі жағын бірдей С-ға бөлгенде. Сонда мынау MC дегеніміз жаңа массаны жылдамдыққа көбейтсең, ол импульс болады ғой. Сонда импульс тең болады H ню бөлінген С болады. Вот көрдің бе, осы формуланы біз қорытып алып келдік. Енді сен есіңе сақтап алуға да болады. Иә? Но не жаттап алуға болады мысалы. Ну, обычно балалар жаттап алады, бірақ енді менің мақсатым жаттаған нәрсені сендерге жатты деп айту емес, ол қайдан келді, что к чему деген содан түсіндіріп отырмын ғой. Бізде не берілген? Импульс берілген, фотонның жиілігін тап дейді. Мынада ню тау керек. Ню тең болады сонда бізде немен болады? Импульсті жарық жылдамдығына көбейтіп, Планк тұрақтысына бөлеміз бұл формуланы. Орнына қоямыз импульс. 4.5 көбейтесің 10-ның минус 22 дәрежесі. Көбейтесің жарық жылдамдығы 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі. Планк тұрақтысы дегеніміз 6.63 көбейтілген 10-ның минус 34 дәрежесі. Енді бұл көбейту бөлуді ол орында айласындыр. Бұдан сонда бізде неше шығады екен? Бізде шығады бұл сан 2/3 10-ның 20 дәрежесі. 2/3 10-ның 20 дәрежесі шығады.
жийликтин өлчөм бирдиги герц болот. Я, значит, ол жоопу болот. Вот так. Келеси 18-чи себеби. Вот 18-чи сеп болар, я. Бүтет массасы 70 кг конькиші мұз үстінде тұр. Горизонтал бағытта массасы 3 кг тасты, 8 метр секунд жылдамдықпен лақтырды. Егер коньки мен мұз арасындағы үйкөліс коэффициенті 0,102 болса, онда конькиші қандай аралыққа шегінеді деген осындай. Вот осындай есеп, я. Бұл жаңағы білетін адамға теріу шығара салуға болады, білмейтін адамға қиындау нәрсе, я, балдар. Қиындау нәрсе. Так, бұл неменеге байланысты? Вот бірінші реактивті қозғалыс дегенді айтайық, вот. Реактивті қозғалыс деген. Реактивті қозғалыс. Реактивті қозғалыс деген қандай қозғалыс деген? Жай жолмен түсіндіретін болсаң, мысалы, ракета деген нәрсе бар, иә? Вот ракета. Енді ракета вроде осылай құсаған ғой, иә? Мына былай қарай ұшады. Арт жағынан бүйтіп жаңағы отын жанып шыққанда жалын ракета алға қарай қозғалады. Осы қозғалысты реактивті қозғалыс деп айтады. Бұл жерде самолет вертолет құсаң бұл жерде айналып тұратын вертушкадар жоқ қой бүйткен. Бұл реактивті қозғалыс. Бұл табиғатта көп бұндай қозғалыстар. Соған негізделіп тұр ғой. Жаңа мысалы мұздың үстінде бір адам тұрса, мысалы мына мұз деген, иә, мұздың үстінде адам тұрса, енді қайтеді? Ол бір тасты жаңағы лақтырып кетпесе алдына қарай. Онда реактивті қозғалыстың әсерінен мына адам кейін қарай шегінеді ғой. Кейін қарай қозғалады. Бұл ракета құсаған жаңағы мощный қозғалыс болмайды. Бұл конькиші біраз сырғанап барады, тоқтап қалады, иә. Өйткені мұздың бетінде не бар ғой? Үйкөліс бар, кедергі бар. Мұз бен коньки екеуінің арасында. Сол кедергінің әсерінен ол тоқтап қалады. Ал егер кедергі жоқ болса, онда адам жүре беретін еді, иә. Сонда бұл импульсті бүйтіп айтады. Импульстің сақталу заңы деген бар. Мысалы, енді бұл есепке же конкретный подай дейім, да? Вот міне жерде міне мұз. Мұздың бетінде жаңағы конькиші бар. Конькиші тасты лақтырды, да? Мынау тасты лақтырғаны. 3 кг тасты 8 метр секунд жылдамдықпен лақтырған. Б. Тастың жылдамдығы тас па немене мынау? Так, тас дейді, иә, тастың жылдамдығы бізде 8 метр секунд. Массасы, тастың массасы ол бізде 3 кг. Конькишінің массасы М, конькишінің массасы ол бізде 70 кг. Енді ол да жаңа реактивті қозғалыстың әсерінен бұлай конькиші де қозғалады ғой бүйтіп. Конькиші қозғалады. Енді осы суретті аяқ жағына қайтадан сызатын болсақ, мына жерде міне конькиші жаңа қозғалды, жаңағы Б конькиші деген жылдамдықпен. Сосын кейін ол біраз жүріп барады, тоқтап қалады бүйтіп міне, иә. Мына жерде В конькиші конькиші бірдей ақ қояйыншы, мына жерде В конькиші мынау нөлі бойы, да? Мынау жаңағы Б бірдей ақпай, мынау нөлге тең болады. Да? Осы кезде ол тоқтайды, значит тоқтаса бізге
Kankışı kançağa şeygin et deyip oturgan osu. Osu esti tap deyip oturgan bizge. Gördün be? Sonda birinci mınan da emine. İmpülsün saktalı zanı deyip etten. O da alğaşında emine jerden emine. Kankışımen tas ekeu kozgalmay türü ekeudu. Buna aytat əsərge deyinge impuls. Əsərge deyinge impulsu nölge deyinge. Ekeu de kozgalmay türü. Өйткені біз айттық қой жаңа, импульс дегеніміз ол массаны жылдамдыққа көбейткенге тең, деп, иә? Әсерге дейінгі екеудің жылдамдығын нөлге тең, значит, ол импульс нөлге тең болады. Әсерден кейінгі тастың импульсі ол М тас көбейтілген Б тас болады, да? Қосамыз оған жаңағы әсерден кейінгі конкишінің массасы және конкишінің жылдамдығы. Вот көрдіңіз бе? Но бұл сирабында бұл екеуінің қосындысы нөлге тең болады дейміз, иә? Осыдан енді конкишінің нөлі ғой, алғашқы жылдамдығы. Алғаш сырғанақ болып кеткенде. Сол В конкиші нөлі ғой тауып алайық бұл жерден, да? Бұл сонда минус таңбалы болады, өйткені мына жағына шығарғанда минус болады ғой. М Т көбейтілген В Т бөлесің М К-ға, да? Тас нешеге тең? Тас С 3 көбейтесің жылдамдығы 8 бөлесің 70-ке, да? Бірдеме сан шыға дейді. Минус 70-ден 24 деген бір сан шықты, да? Метр секунд деген осында жылдамдықпен ол сонда неметет дейміз. Қозғалады дейміз. Так, мені жердегі минус дегенге, мына минус көп назар аудырмай ақ қояқ, балалар, өйткені бұл нені білдіреді минус? Бұл жерде минус айтады, тас қалай-қалай қозғалса, конкиші соған қарсы қозғалады дейміз. Сондықтан біз бұның жылдамдықты модулімен ғана емейім дей алады, оның бағытын бізге керегі жоқ. Бізге сонда конкиші алғашында 70-ден 24 метр секунд жылдамдықпен қозғалады екен деп есептейміз. Вот мына жерде де допустим қозғалды болды. Жүре береді, оның жылдамдығы азая береді, азая береді, бір кезде тоқтайды. Вот осы қашықты тау керек есті, иә? Сонда ол конкиші алғашында қозғалып кеткенде оның бойында егер оның жаңағы бойында жылдамдық бар болатын болса, оның бойында кинетикалық энергия болады ғой. Сонда М конкиші көбейтесің М кинетикалық энергиясы, иә, біз бана беріп отырма бір деметр. Так, конкиші нулевойының квадраты бөлесің 2-ге. Бұл конкидің орнынан қозғалған кездегі бойындағы кинетикалық энергия. Вот енді импульс емес, енді энергияның сақталу заңына келді, иә. Конкиші орнынан қозғалды, бойында кинетикалық энергия пайда болды. Осы энергия жүре-жүре таусылады. Сол таусылған кезде ол тоқтайды дейміз. Көрдің бе? Таусылған кезде тоқтайды. Сонда ол энергия қайда кетті? Ол энергия жаңағы мұздың үйкөліс күшінің жұмысына кетті. Көрдіңіз бе? Мұздың үйкөліс күшінің жұмысына кетті. То есть А үйкөліс күшінің жұмысына кетті. Немесе бұл жерде А үйкөліс күшінің жұмысы дегеніміз ол немене кеттен? Ол жаңағы F үйкөліс күшімен оның жүріп өткен жолына тең, да? Үйкөліс күш дегеніміз ол миу м конкиші миу мжи ғой, мжи ске тең болады. Вот енді осы екеуін теңестіреміз, да? Сонда м конкиші б к нулевой квадраты бөлеміз 2-ге тең болады миу м конкиші G S. Вот M конкишілер былай қарай кетеді. Осыдан S-ті табатын болсаң S тең болады. Бізде B нулевой конкиші квадрат деп бөлесің 2 μ G-ға бөлеміз, да?
2 mj'ye bölemiz. Bu 0 degenimiz jañagı neşe? 24 bölüngen 70 bolatın. 24'tün kvadratı. Bölemiz 70'tün kvadratı. Sosun keyin 2 mu degenimiz 0,2 g degenimiz 10'a teng. Osını esiptep kelip jibergende bizde çıkadı eken bul. Neşe degen san çıkadı deysiz qoy. San çıkadı 0,129 primerine. Metr nemese bul teng buladı joq şamamen 0,13 metr. То есть 30 cm'ye сырғанап барып конькиш тоқтайды дегенсіз, я? Вот осындай екен, я? Так, бұл да нормальный есеп, я? Импульсті айттық, импульстің сақталу заңы, энергия, жұмыс, вот, көп нәрсені қамтыған есеп, білетін балаға оп-оңай шығара салады, ал білмейтін балаға бұл вообще қиын есеп деп жатады, я? Так, келесі 19. 19-ші есеп, да? Bitedi. Kalay yazılıp atkan bir körüp alayık balalar. Kalay yazılıp atırmız. Normal yazılıp atırmız mı? Normal yazılıp atır ya. Ot bitedi. Menşikti terbiyes jilikter bir de 2 камертонның біреуін кішкене балғамен ұрып terbiyeske келтіріп, сосын оны қолмен ұстап terbiyesini тоқтатсақ, қасындағы камертонның дыбыс шығарып тұрғанын естуге болады. Бұл құбылыс қандай құбылыс қажет деген. Вот осындай странный нәрсе бар, я. Бірінші камертон деген нәрсе не деген кестіріңе түсірейін. Камертон деген өздерінің жаңағы физика кабинеттерінде мынандай бір ящик болады біткен. Егер бар болса, мына ұқсаған ящик болады, былай қарай. Шықус. Сосын одан бір темір тар шитетіп тұрады, былай қарай. Басы біткен айыр, былай қарай. Осын осыны жаңаға битіп балғаның көмегімен битіп балғамен ұрып кеп қалғанда мынаны ұрып кеп қалған. Мынада тың деген дыбыс шығады, бір тербеліп тұрады бит. Тербелгені көзіне көрінбейді, бірақ дыбыс шығарып тұрады. Осы құрылғыны камертон деп айтады, камертон. Әрбір камертон өзінің белгілі бір жиіліктегі механикалық толқынды шығарады. Мысалы, до, ре, ми, па, сой, ла, си, до деген сияқты, до, ре деп бүйтіп ары қарай кете береді. Жеті нотаны немететін кәдімгі осындай дыбыс шығаратын қылып жасаған ғой. Ол оның жиілігіне байланысты дегеніз. Вот осы камертонның көмегімен жаңағы әртүрлі музыкалық аспаптарды көктейді. Көктейді деген сөз ананы тыңылдатып қояды да, сол музыканың дыбысын соған келтіргенге дейін оның құлағын бұрайды. Осы камертон деген нәрсе осы. Енді резонанс деген нәрсе бар балалар, иә? Мысалы, бітіп қарап көрейік міне. Мысалы, мынандай бір серіппеде ілінген бір жүк бар. Иә? Бұл бітіп, бұл міне, оны бітіп тербелтіп қалсаң, тербелтіп қалсаң, ол жаңағы осы жерде бітіп тербеліп тұрады, бірақ ол біраздан кейін тоқтап қалады, өйткені мына жерде кедергі бар. Осын тоқтатпыс үшін қайтуың керек. Сен осыны постоянно бірдемемен дергать етіп отыруың керек бірдемемен. Мысалы, былай қарай, вот так. New M деп қой. Сонда сен мынамен дергать етіп отырсың, қозғап отырсың, мынау да сол тербеліс жасап отырады. Мысалы, домбырамен қол, иә, домбыра. Домбыра, сосын қол. Сен қол домбыраны шерткенде қолыңның тербеліс жиілігі домбыраның жиілігіне бірдей болып тұрады да, сол жиілікті қайталып тұрады, ол механикалық дыбысқа айналады дегеніз. Сонда осы амплитуданың кенет өзгеруін резонанс деп айтады.
Mana bitib aytadı misalı bir deme bit terbelip turatın bolsa ya bit terbelip turatın bolsa ya sonda mananın jañaga ot alğaşkı närsenin misal kamertanın özünün jiyligi menchikti jiyligi dep aytadı o tek qana özünde sonda jiylik degeni bolat sosun mananı mäjbür etuvchi terbiyesi jiyligi deydi mäjbür ететін terbiyesi jiyligi ekeu teng bolup kelgen kезде amplituda bitip резко көбейіп кетеді бүйтіп осыны резонанс деп атайды резонанс резонанс дегеніміз осы мәжбүр етуші тербелістің жиілігі жүйенің меншікті жиілігіне тең болған кезде тербеліс амплитудасының кенеттен көбейіп кету құбылысы резонанс деп аталады сонда мынадағы жаңағы бүйтіп тұр міне Менчикти тербес жийликтер бирдей камертонун бирөөн кичкене балга менен уруп калып сосун аны токтотканда экинчисине ишким урган жок кой бирок ал жаңагы сол дыбысты дыңылдап болуп чыгарып турат бул сонда калындай кубулуш дейт бул жаңагы резонанс да акустикалык резонанс деп атайт б буну энди кити көбүрөөк айтууга болот огондо убактыбыз кете берет го акустикалык резонанс деп айтат Так, келесі 20. O 20 деген мынандай зарядтың беттік тығыздығы 10 микрокулон бөлінген метр квадрат бір тек зарядталған жазықтық өрісінде орналасқан 30 нанокулон зарядқа әсер ететін күшті табу керек зарядқа әсер ететін күшті табу керек вот осы есепті шығаруымыз керек иә вот енді мынада да жаңағы бір қызық нәрселер бар иә балалар мен жерде мысалы беттік тығыздық деген сөз бар от сондай бірдеме бар иә беттік тығыздық көлемдік тығыздық деген сонда зарядтың беттік тығыздығы деген ол сигма әрпімен белгілейді вот сигма әрпімен белгілейді беттік тығыздығы беттік тығыздық да беттік тығыздық біз жаңағы неде білеміз ғой механикада білеміз балалар заттың тығыздығы ол массаны көлемге бөлгенге тең иә ол жерде заттың меншікті тығыздығы беттік тығыздығы көлемдік тығыз деп айтпаймыз бірақ ол тығыздық бұл мысалы алюминий 2700 килограмм бөлінген метр куб қой ол оның сонда көлемдік тығыздығы болады деген ал зарядта беттік тығыздық деген ұғым болады екен ал себебі неде дегенде заряд нәрсенің бетіне жиналады көрдіңіз ба содан болып тұр ал масса болғанда дененің бүткіл көлеміне орналасады ғой ал сонда енді зарядтың беттік тығыздығы дегеніміз ол зарядты соның бетінің ауданына бөлгенге тең қояды сонда формулада бүйтіп қарасаң міне жаңа берілгенде микрокулонлы зарядтың шамасы метр квадрат дегеніміз ол ауданның шамасы ғой сөйтіп те мынаны еске түсіріп алуға болады иә енді мына жерде мынандай бір нәрсе бар зарядталған жазықтық деген вот жазықтық деген сөздің астына сызық қояйын бұда бір мән бар көрдің ба бұл мән бар бұл жерде өйткені егер ол жазықтық болса оның өрісінің кернеулігі кернеулік деген ұғым болады иә е кернеулік ол бізде тең болады беттік тығыздықты бөлесің жаңа беттік тығыздықты 2 эпсилон 0 эпсилон деп осылай қарай мынау беттік тығыздық мынау электр тұрақты сол бізде берілуі тұр да мына жерде міне
Al dielektrik ötümділігі бұл жерде айтылмаса, бұл уже бірге теңдігіз. Не? Мынау кернеулік. Кернеулік. Мысалы, бүйтіп тұрған жазықтың, мысалы, беті бүйтіп зарядталса, бүйтіп тұрған, не? Бүйтіп зарядталса, осында электрөрсіз пайда болады. Оның кернеулік векторлықтары дегеніміз, плюстен кетеді ғой, бүйтіп тұрады дегеніміз. Осыны осылай табады дегенсіз, иә? Мынау жаңа жазықтық. Енді осыған бүйтіп айтады. Жазықтық өрісінде орналасқан дейді, мынаған бір зарят алып келген, кю деген. Бұл басқа бір зарят алып келді міне. Кю бір деп қояйыншы, кю бір. Ол 30 нанокулон екен, 30 нанокулон. Осыған әсер ететін күшті тап деген. Бұл ау сонда немене болады? Электр өрісіне кіргізген, электр өрісіне кіргізілген зарят топ тұр, иә? Ал гравитациялық өрісі немесе тартылыс өрісінде бұл күшті қалай тауыш еді? Бұл күшті біз былай табатымыз, оны ауырлық күш немесе тартылыс күш деп айтатымыз, mg деп табатымыз, иә? Ал электр өрісінде бұл күш жаңағы кулон күші немесе массаның орнына зарядты қоямыз, g-дің орнына кернеулікті қоямыз. Вот осылай қарай болады. Енді үсті орнына қоямыз таңда, да? Олай болатын болса, енді не істейміз біз? Жаңағын орнына қоямыз, да? Күш тең болады. Сонда сигма бөлесің жаңағы 2, E, 0, E. Көбейтеміз, Q-ді қоямыз. Q 1 ғой бізден танымаменді. Орнына қояқ сигма. 10 микро десе 10-ның минус 6 дәрежесі. Q1 десе 30 нано десе оның минус 9 дәрежесі болады да. 2 эпсилон 0 электр тұрақтысы тұрмында 8 85 оның минус 12 дәрежесі эпсилон 1-ге тең. Вот танимын мен. Осылай. Бұнда сонда шығады екен, жауабы шығады, неше шығады балалар? 17 оның минус 3 дәрежесі. 17 көбейтілген оның минус 3 дәрежесі, немесе бұл 17 милинеутон деген. 17 милинеутон А болады, да? Так, келесі бізде ол 21-ші есеп, да? Вот 21-ші есеп, вот аквариумға байланысты екен, иә. Вот аквариум, осы есептенді. Так, каждый раз аквариумды бұл контексті белгілі бір тұрақ тақырыпта құрылған 5 есеп дейді. Белгілі бір тақырыпта. Бүйтіп айтады, міне, бала аквариумның түбінен шыққан оттегі көпіршіктеріне қарап отырды. Оттегі көпіршігі су астынан шығып жоғары көтерілген сайын көлемі ұлғайып су бетіне шыққанда жарылатын байқады. Оқуш кез көз мөлшерімен судың көпіршік бетіне шыққандағы көлемі су астындағы көлемінен екі есе үлкен деген ұйғарымға келді. Аквариумдағы судың барлық бөлігіндегі температура бірдей деп қарастыруға болады. Аквариумның беті ашық, атмосфералық қысым P0, судың тығыздығы ρ, еркін түсудегі g деген осындай нәрселер берілген, иә. Сондықтан біз қайтеміз? Вот давайте бұл есепті копировать етіп алып алайық. Ең алдымен аквариум деген есеп екен, иә. Ал аквариумда копировать еттік, сосын кейін оны орналастырайық. Орналастырамыз. Бұларды мүмкіншілігінде кішкентай болдырайық, әйтпесе болмайды бұл. Дарда кішкентай қып, әрбір сұрақтарын жанына орналастырмасақ болмайды, енді міне. Көзге көріне дейді, иә? Енді 21-ші есепті алып келейік те. Осы сұраққа берілген 21-ші есеп. Вот 21-ші есеп міне.
bir kornalastırsak bolar mı eken? Buladığa diyeyim ya. Buladık ama. Bunu da kışkineye oturup aparamız kaybettim. O tak mecirden korkup cevap bir gibi olar ya. Bitedim. Köpür çıktım kolyemden ulgayu sebebi dedi. Mesela tıkaytadan düşündürsem bana oğa mene. Ya. Akbabını ottegi köpür çıktı dedi. Sudun üstündeki köpür çık. Bitip joğar karay jürgen sayın. Olu yüzünün, şıkım onu tartpaydı. Olu yüzünün özü joğar karay jüredikken de. Sosun gen onun kolyem ulgaya beredikken de. Nege ol ulgayat, nege kötürlet, bär stran inersi ya. Bunda kubulus kay gezde bulat degen de balalar жаңағы неге қой ыдысқа шыны ыдысқа суды құйып сосынғанын қайнатқан кезде сыртынан көрініп тұрады ең алдымен судың түбінде кішкентай кішкентай түйіршік болады да одан бетіне қарай көтеріледі сол кезде үлкейе береді көпіршік судың бетіне түсіп шыққанда жарылады осылай су қайнайды ол судың қайнау процесі дегеніміз осы сонда ол неге көпіршік пайда болады көпіршік неге көтеріледі неге оның көлемі ұлғаяды деген осындай сұрақтар бар иә сонда бізде бүйтіп көпіршіктің көлемінің ұлғаю себебі дейді көпіршіктің көлемінің ұлғаю себебі деп өйткені балалар мынау сұйықтың мынандай болады міне сұйық немесе газда болады бұл құбылыс мысалы мынау сұйық немесе газдың беті жаңағы көгімен сабыремыз бе сабырейікші иә вот беті мынау ыдыстың түбі мысалы мынада биткен ішінде сұйық бар биткен сосын кейін осының бетінен төмен қарай қандай да бір аш деген жерде бір а деген нүкте бар деп есептейік мынаның бетін ол жаңағы сұйық болса атмосфера давит етіп тұрады п ноль деген атмосфералық қысым сонда а деген нүктедегі қысым ол неменеге тең болады дегенде бірінші сұйықтың түбіндегі гидростатикалық қысымға сосын оның бетінен басып тұрған атмосфералық қысымның қосындысына тең болады гидростатикалық қысым дегеніміз ол неме дегенде ол жаңағы ро жи аш деп балалар осылай еске сақтайды енді сұйықтың өзін былай көз қылдыққа елестетуге болады ғой бүйткен салапан бірінің үстіне бірін жинақ болған иә сонда а нүктесінде қаншама салапан үстінен давит етіп тұрады вот содан пайда болған қысым деген сөз ғой сонда ол аш дегеніміз мына төмен қарай бағытталған бұл биіктік емес бұл тереңдік неғұрлы сұйықтың ішіне терең орналасқан сайын оның қысымы көбейе береді екен ғой сонда сұйықтың тығыздығы көбейтесің еркін түсудегі көбейту ашқа деген сөз бұл содан болып жаңағы не пайда болады қысым пайда болады енді қарап көрейік енді осы былай міне мына жерде бір судың көпіршігі пайда болды деп есептейік иә вот мына жерде пайда болды допустим да бұл жердегі қысым сыртынан оны давит ететін қысым жаңағы мынау ғой міне п гс гидростатикалық қосылған п нольді одан кейін ол жаңағы жоғары қарай өрледі жоғары қарай өрлеген кезде оның жаңағы аш азая береді ғой аш азая берсе онда гидростатикалық қысым азая береді деген егер аш азайса бұдан гидростатикалық қысым да азаяды ғой гидростатикалық қысым азайса мынау жаңағы көпіршік деген сөз бұның ішіндегі қысым қаныққан будың қысымы деп айтады ол тұрақты қысым ол ішіндегі қаныққан будың қысымы сыртында қысым азайса мынау ішіндегі қысым көп болғандықтан мынау оның көлемін ұлғайтады мынау бұрынғыдай емес үлкен шар болады міне көлемнің ұлғаюының себебі соған байланысты гидро жаңағы тереңдік азайғандықтан гидростатикалық қысым азаяды гидростатикалық қысым азайса ішіндегі қысым тұрақты жаңағы көпіршіктің сыртындағы қысым аз болғандықтан шардың көлемі ұлғаяды бұрын мынандай көлем болатын болса енді бүйтіп неме етеді деген сөз вот мағынасын түсіндік қой
Так, енді осының ішінде қандай жауап сәйкес келеді деген байқап көрейік, иә. Вот мен су бетіне қарай гидростатикалық қысымның кемуіне байланысты болды. Вот мен болды. Судың бетіне қарай, иә. Так, келесі 22-ні алып білейік енді. 22. Да, көпіршік жоғары қарай көтерілетін болды. Неге? Кім көтереді оны деген сөз бар, иә? Көпіршікті жоғары қарай көтереді кім деген? Архимед күш деген нәрсе бар деп айтқанбыз, иә? Сұйық немесе газдарға батырылған денеге төменнен тік жоғары бағытталған күш әсер етеді, оны кері итеруші күш немесе Архимед күш деп атайды. Мысалы, мынандай бір сұйықтың ішінде бір дене батырылса, осы денеге жоғары қарай бағытталған Архимед күші әсер етеді, төмен всегда ауырлық күші әсер етеді, да? Архимед күшінің шамасы ол ρ сұйықтың тығыздығы, б дененің батып тұрған көлемі, ρ bg деп балалар үстіп еске салды. Ал ауырлық күші ол mg-ға тең болады, иә? Вот мынау Архимед күші. Архимед күші. Егер Архимед күші ауырлық күшінен көп болатын болса, онда Архимед күші денені жоғары қарай көтереді. Көрдің бе? Сондықтан жаңағы суға батырылған нәрселердің жоғары қарай кері итерілетіні сол. Сонда Архимед күші болады екен жауап, иә? Бұған енді көп сұрақтар туындатып ары қарай айта беруге болады, бірақ уақыт шектеулі болғандықтан осымен тоқтатайық, иә? Архимед күшіне байланысты ол бері қарай Архимед күші алып шығады деп ұқсам бітті. Так, енді ары қарай 23. Жаңағыны белгіледік пе? Белгіледік қойым, иә. Так. Белгілеппіз ғой. Жиырма үші айтады, аквариумның түбіндегі көпіршіктің қысымы деп. Ол біз жаңа жаздық қой, иә, міне түбіндегі көпіршіктің қысымы ол гидростатикалық қысым қосылған P0. А болады, иә? А ғой міне. Ол жаңағы ρgh деген гидростатикалық қысым, сосын атмосфералық қысым екеуінің қосындысына тең болады. Жауап А болады, 23. 24. Баланың жорамал өлшемі бойынша аквариумның мүмкін болатын тереңдігі дейді. Біз жаңағы оны бүйтіп айтқан ол бала, иә? Мына жерде ол былай айтқан. Аквариум қайда мына жерде? Бүйтіп айтқан. Аквариумдағы судың барлық аквариумның беті ашық болып, так-так.
su betine çıkkandaki kölümü su asındagı kölümünün ekesi ülken degen uygarımga keldi deydi. Ekesi ülken bolgan. Gördünüz be? Sonda bizden nen tap deydi. Tabu kerek, terengdik tabu kerek akvaryum. Biz onda osunu esептеп табамыз, ya? Mino akvaryumnun beti. Бетінде бұған жаңағы атмосфералық қысым басып тұрады. Пноль. Мына аквариумның түбі. Түбі. Бұл жердегі ара қашықтық аш қой міне. Тереңдігі аш. Ол как раз біз қос ашты тап деп тұр. Көрдіңіз бе? Сонда мынаның бетіндегі қысым пнольға тең. Ал астындағы қысым бұл жаңағы Мен жерде P2 деп қойыңыз, P2 P0-ға тең. Үйткені бұл жерде жаңағы Rho H дегеніміз 0-ге тең ғой, үйткені себебі H тереңдік 0-ге тең бұл жерде. Иә? Ал мен жердегі қысым P1 десең, P1 ол жаңа бізде тең болады, неменеге тең болады? Ол Rho H қосылған P0 ғой. Sonda bitip aytkan jaña betindegi kısım 2 esе azaydı dep aytdı ol, ya? 2 esе azaydı dep aytdı ma? Eli kölem 2 esе nemet dedi mi? Ne dedi ol? Körük kichkene. Ne dep aytıp edi? Boljam bitet. Betinen çıkkandagı kölemi su astındagı kölemden 2 esе ülken degen yukarımga geldi deydi. Su astındagı kölöminen ekese ülken. Betindegi kölem ekese ülken eken go. Betindegi kölem ekese ülken deydi. Namet jañagı ya jañagı süretimiz kaytan öşüp kalar ma? Ne bolup kaldı ma? Tıra tıra. Kayta yazuğa tura geldi ya. Ladna. Sonda bulay boldu mine. Kayta sayıq suudun tübünde öküsü. Mına suudun betinde öküsü. Ne yerde ök köpürçük minanday boldu. Onun kulemi babır boldu. Babır dek bayaq. Bul janayga kısım bul yerde babır boldu. Pabır. Pabırımız sonda Rho GH degen gidrostatik alıp kısım jäne P0'dun kosundusu boldu. Sol emes pe? Endi mine jerge kelgende onun kölemi 2 esе ulgaydı deydi. Kölemi 2 esе ulgaydı B2 ol 2 B1 boldu. Jäne bul jerdegi onun kısımı P2'nin ol prosto P0'ga teng qoydı. Ötken gidrostatik alıp kısım 0'ge teng deyiz. Ал эки жагдайда температура өзгөрмөйт деген экөөндө де мында температура T2, мында температура T1 болатын болсо, бул жерде T1 мен T2 тең. Энди жаңа көпүрчүктүн ичиндеги процессти изопроцесстер деп алып карайтын болсок, Клапейрон теңдеги боюнча бул жерде P1 көбөйтүлгөн B1 бөлүнгөн T1 тең болады P2 B2 бөлінген T2 болады. T1 мен T2 тең болғандықтан бұл екен қысқартып тастауға болады. P1-дің орнына қоямыз біз P0-ды қоямыз. B1-дің орнына B1-ді қоямыз. P2-нің орнына қоямыз жаңағы Rho GH қосылған P0-ды қоямыз. Да? Сосын кейін қайтеміз. P0-ды қоямыз. B2-нің орнына көлем екесі артты деп есепте деп отырғай. 2 B1-ді қоямыз. Бұл жерден B1-дер қысқарып қалады былай қарай. Сонда бізде P0 тең болады. 2-мен көбейтсек жақсы ашып 2 Rho
GH kosulgan 2 P0 bulat. Ne? 2 P0 bulat. Tak, ne bu kutta? Ne jirde P0 kubetilgen 2 P0. Bu bir emes. Ne jirde B2 geledi koy. Tıra tıra. P1 degenimiz aslında koy. Ne oran ausıp ketkenin kara şimdi jir. Ne yakın? Öşürüp kaytırız yak. Oran ausıp ketti vallar. Айтып өнім еткенін кейін дақынсы дұрыс тап шығарайық. Асықпай қоны, да? Так, бірінші. Вот екінші жағдайдағысы. Жаңағы бізде температурадар не болды ғой? Бұлай жазайықшы мені. P1 B1 бөлінген T1 тең болады P2 B2 бөлінген T2. Но клапирон тең деп қой, клапирон. Клапиронда T1 мен T2-ні қысқартамыз. P1-дің орнына қоямыз біз. P1 дегенімізде Rho GH қосылған P0 болады, да? Al B1 дегеніміз бұлшы бізде B1 болады. Міне B1 тең P2 дегеніміз бізде P0 болады. P0. B2 дегеніміз 2 B1 болады. Вот теперь другой дело. B1 мен B1-ді қысқартамыз. Сонда мына жерде Rho GH қосылған P0 тең болады 2 P0. P0-ды былай қарай шығып осыдан ашып тапсақ H тең болады P0 бөлесің G, Rho G. P0 10'nun 5 derecesi de. 10'nun 5 derecesi. Rho degenimiz 1000'a ten. 10'nun 3 derecesi. G degenimiz 10'a ten. Doğrusu H 10 metre boladı ki. 10 metre tereңdikte. Biz ujene men jazıp koyğanmam men. Formulası bizde P0 бөлінген Rho G. P0 бөлінген Rho G. Жауабы қайсы болады? P0 бөлінген Rho G. 24 D болады дейді. Астына толық шықпай қапты. Ну, қазір шығара қоямыз. Мынау міне D. P0 бөлінген Rho G. Мынау болады. D болады. O da boladık. 24 da boladı, da? Formulasını biz de olca san ne diye nesip tek betip bunu koymayacağım, da? Tak, da boladı bu. Teper 25. Аквариумдағы судың нақтылы тереңде 2 метр болса, көпіршік көлемінің шын мәніндегі ұлғаюы қанша дейді. Ол жаңағымен шығарамыз ғой, жаңағымен шығарамыз, е балалар. Жаңа клапирон Менделеев теңдігімен шығарамыз ғой. Так, бетіндегі бізде неме дейік? Көлемнің шын мәніндегі ұлғаюын тау керек. Тобысты B2-нің B1-ге қатынасын тау керек қой. Сонда P1 ол астындағысы бөлінген B1 T1 мен T2 тең болды ғой. Значит, олар қысқарып қалады. P2 бөлінген көбейтілген B2. Енді осыдан B2-нің B1-ге қатынасын тау керек қой.
P1'ге қатынасын тапсақ, бұл бұл сонда болады. Бізде P1-дің P2-ге қатынасына тең. P1-дің P2-ге қатынасына тең. P1-міз бізде ол жаңағы Rho GH қосылған P0. Анау астындағысы тоже P0 болады. P2 бетінде P0 ғой. Енді орындарына қояйық. Rho дегеніміз оның 3 дәрежесі. G10'a ten, H bizde 2 metre olsa da 2 kosamız janağı 10'nın 5 derecesi o janağı ne koy? 100.000 degenimiz atmosferal kısım. Aslında da 10'nın 5 derecesi. Tak, mına üstünde sonunda ne şey olad? Mına tak неше деген сан шығады балдар? Мынау 100.000, мынау 20.000, 120.000 ғой. 120.000. Астында 100.000. Мынау кетеді бітіп. Мынау кетеді 12-ні 10-ға бөлсең 1.2. То есть қатынасы 1.2 есе болады екен. А болады. Так, теперь 26-нчы эсеп, да? Так, 26-нчы эсеп. Бул бир нече дурус жооп бар дейдер экен. Эсептер экен, бир нече дурус жооп бар дейт. Тек көрінетін жарық сәулесінің ең үлкен және ең кіші толқын ұзындықтарының мәндерін тап дейді. Көрінетін жарық сәулесінің. Так, электромагниттік толқын шкаласы дегенде, балалар жаңағы 7 түрлі электромагниттік толқын шкаласы бар ғой. Электромагниттік толқын шкаласы деген, иә. Шкаласы. Біріншісі төменгі жиіліктегі электромагнит толқын деп атайды. Толқын да. Төменгі жиіліктегі электромагнит толқын. Екіншісі радио толқын деп аталайды да. Радио толқын. Үшіншісі инфрақызыл сәуле деп айтады. Төртіншісі көрінетін жарық, да. Бесіншісі ультра күлгін сәуле. Алтыншысы рентген сәулесі. Жетіншісі гамма сәулесі. Бұл электромагниттік толқынның шкаласы дегенде осылай. Мынау жиілігінің өсуіне қарай. Мына ішінде ең үлкен жиілігі жаңағы гаммада жиіліктің өсуіне қарай. Ал енді толқынның ұзындығы дегеніміз ол мынаған тең болады. Толқын ұзындығы ол электромагнит толқынның таралу жылдамдығы жарық жылдамдығы ғой. Оны уақытқа немесе периодқа көбейтеді. Ал период пен жиілік екі бір-біріне кері шама, сондықтан ол С бөлінген ню болады. Осыдан ақ көрініп тұр, лямбда тең болады С бөлінген ню деген сөз. От былай қарай төмен қарай жүрген сайын бұның жаңағы несі өседі, жиілігі өседі, бірақ толқын қысқара береді дейміз. Толқын қысқара береді дейміз, иә. Енді былай болды, бізде лямбдаларын сұрайды. Көрінетін жарық дегеніміз сонда оның жаңағы жиілігіне байланысты. Ең жаңағы максимум жиілігі оның көрінетін жарықтың максимум жиілігі
Ол мынаган тең болот. Жанагы 7.1 10 14 дәрежеси. 7.1 көбөйтүлгөн 10 14 дәрежеси герци болот. Ал минимумы ол бизде жанагы болот 4 көбөйтүлгөн 10 14 дәрежеси. Бул балдар бул эсептин кемчилиги bunu jatka bilu kerek emes koy. Bir okulukta köbünde aytat biri 8, biri 4 dep 10 14 derejesi dep. Bunu endi jatka bilu nabizatlı. Bu esepte UBT'da negiz ol berilu kerek. Beriletin bolu kerek, berilet. Endi bizge tolkun uzundugun tap deydi. Lambdadan tabu kerek ol ushumuz qaytemiz. Tak, birinchi nen tabamız jaňa. Maksimumna minimum sekes keledi goy. Lambda minimumu ol janağı s bölüngen s bölüngen new maximum. S degenimiz 3 köbeytilgen 10'nın 8 derecesi. Onu bölümüz janağı maksimumğa 7.5 nemese köp okuluklarda bu 8 dep jüret. 10'nın 14 derecesi. Budan çıkadı lambda minimum çıkadı bizde 0.4 10'nın minus 6 derecesi. 0.4 10'un minus 6 derecesi 0.4 10'un minus 6 derecesi metre boladı. Ekincisi lambda maksimum ol sını new minimum'a bölümüz. New minimum'a bölümüz. S 3 köbeytilgen 10'un 8 derecesi bölümüz minimum bizde 4 köbeytilgen 10'un 14 derecesi. Budan teng çıkadı. Bizde çıkart 0.75 10'nın minus 6 derecesi. 0.75 10'nın minus 6 derecesi. Metre. Mikrometre koymadır. Sonra 0.4'ke jahını bizde 0.38 de boladı da. 0.75'ke jahını 0.76 boladı. Ep boladı. Sonra cevabı bunun da ep boladı. Ya? Osman balılar sabahımızda ayaktayık. Nazırların rahmet. Sağ olunlar. Ну не бок кетти балдар, бир деме бок кетти. Түшүнбөй калдым. Мен токтотуу керек эди э балдар, сиз неге битип калдыңыз? Ёки. Ой, токтотам мен.